Аймақтағы эпидахуал тұрақталды. Дегенмен балалар арасында ауырып жатқандар саны көбеюде. Соңғы тәулікте 10 адам тіркелген. Ал індеттен құтылудың бірден бір жолы екпе салдыру. Алайда екпе қабылдау жұмыстары облыста әлі де салбыр. Десе де шу Талас аудандары мен Тараз қаласында көрсеткіш төмен. Облыс әкімі аппарат кеңесінде аудан басшыларының жұмысын сынға алып, екпе салу үстіне екпін беру қажеттігін атап өтті. Сондай-ақ 10 айдағы әлеуметтік экономикалық көрсеткіште сараланды. Алқалы жиыннан әріптесім Келбет Шәмші. Жалпы өңірде ауру көрсеткіші төмендеген облыс бойынша тіркелген науқастар саны 21285 болса, ал өткен тәулікте 10 науқас тіркелген. Дегенмен балалар арасында дерт дендеп барады. Қазіргі таңда 364 бала ем қабылдап жатыр. Ал науқастардың дені 60 жастан жоғары адамдар. Бір апта ішінде ауру деңгейі 29%-ға азайыпты. 22 қараша мен 29 қараша аралығында 54 науқас анықталып отыр. Жалпы бір аптаның ішінде аурушаңдық біздің облысымыз бойынша 29%-ға төмендеп отыр. Келесі слайд енді стационарлардың жүктемесі. Қазіргі таңда 232 науқас жатыр. Біздің инфекциялық стационардың толу пайызы 25% құрап отыр. Республикалық көрсеткіш 30%. Реанимациялық кереуеттерде 33 науқас жатыр. Аппарат кеңесінде облыс әкімі Шу, Талас аудандары және Тараз қаласын сынға алды. Жұмыста сылбырлық барын айтып, әкімдерге көрсеткішті белгілі межеге жеткізуді тапсырды. Болмайды, қашедегіміз Шу қаласы үлкен ғой. 30 мыңға жуық халқы бар. Тез ету керек. Сізге де 10 күн уақыт берді. 10 күн уақыттың ішінде Шу ауданы 100% осы екпеден өту керек. Талас ауданы, Қанатбек Қайшыбекұлы. Сізге де осы соңғы кезде қанша айтып білем, бірақ әлі де болса сол Қаратау қаласын бітірмейсіздер. Сондай алқалы жиында қаралған келесі мәселе 10 айдағы әлеуметтік экономикалық даму көрсеткіштері мен қаржының игерілуі. Аймақтың бас экономисі құрылыс бойынша межелеген көрсеткішке қол жеткізу қиын екенін айтты. Салалар бойынша қаржы игерудің болжамдық көрсеткіштеріне де тоқталды. Атап айтсақ, өнеркәсіп саласы 104%, ауыл шаруашылығы 105%, инвестиция 105%, құрылыс 107%, тұрғын үй көлемі 115,2% құрайды деп күтілуде. Жыл қорытындысымен құрылыс көлемін тағы да Сарсу ауданы және Қордай ауданы инвестиция көлемі Қордай ауданы орындамаймыз деген ақпарат беріп отыр. Өзіңіздің тапсырмаңызға сәйкес жыл қорытындысымен қысқа мерзім экономикалық көрсеткішті өткен айдың деңгейінен жоғары және өткен жылдың көлемінен жоғары қалыптасу үшін өнеркәсіп көлемі 103,5% көлемінде қалыптасамыз деп отыр, дегенмен 105,6% деген меже қойған болатын. Жыл аяқталуға жақын Сарсу мен Қордай ауданында бөлінген қаржы игерілмеген. Өңір басшысы аудан әкімдеріне сөзден іске көшіп, жұмыста нәтиже көрсету керектігін баса айтты. Үй саламыз дейсіздер, ақша беріледі, игермейсіздер. Мектеп саламыз дейсіздер, дәл сондай жағдай. Халық табысын қамтамасыз етеміз дейміз, дәл сондай жағдай. Неге біз соны не жеткізуіміз керек? Неге 90 айын күтіп отырмыз керек? Неге жылдан аяғын күтіп отырмыз керек? Неге ертерек қимылдамаймыз? Айтуға барлықтар мәселесінде сылшы. Наша. Жиын соңында облыс әкімі тиісті сала басшыларымен жауаптыларға тапсырма беріп міндеттер жүктеді. Келбет Шәмші, Ғалымжан Есенбаев, Жамбыл Ньюс.